Сәлем, достар, қалайсыңдар? Біз бүгін бір көлікке келдік достарымызбен. Бүгін балаларсыз, бала шағасыз достармен демаламыз. Осындай тауға келдік. Келдік. Келіп, мына жақта қыздар бар. Бәріміз жайғасып, шай жасайын деп жатырмыз. Мако, қара. Мако, Адина, Айдын, Фариза. Сонымен, мына жерге дастархан жасап жатырмыз. Қазір бірінші шай ішіп аламыз. Сосын ана жақта не бар екен? Не дейтін еді? Мына жақта не бар? Ошақ бар. Ошақ бар. Соған. Иә, соған тамақ істейміз. Сонымен, бүгін, құдай қаласа, қызықты күн өткіземіз, иә. Күн өтсін бүгін. Фаридің әкелген салатын турап, қазір мына жерге кішігірім дастархан жайып қойдық. Өйткені жолдан қарнымыз ашып кетті барлығымыздың. Сонымен, осыны жеп аламыз да, одан кейін қуырдағымыз бар. Далада ана жаққа дастархан жасаймыз далаға кешкісін, күн көлеңке түскеннен кейін. Сонымен, қазір кішігірім шайға дайындық болып жатыр. Балдар бассейнге түсіп кетті сразу. Балдар рахат, иә. Ешнәрсе істемейді, тек ішеді, жейді, қыдырады, ойнайды. Кайфуша. Мына жақта түсуді бастадық, суға түстік достармен. Мына жақта айқай болып отыр, қырғын. Жай, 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 ойбай, жай. Мына жерден тұру керек қой, міне. Мына жерден. А. Достар, мына жақта біз, ой, қатты айнап кетті, осылай ошаққа қуырдақ істеп жатырмыз. Қазір осы қуырдақты жейміз, одан кейін шашлик істейміз. Сонымен, түнде ұйықтамайын деп тұрмын. Мына жақтарды қазір жасаймыз. Қыздар мына жақта суретке түсіп жатыр. Сонымен, бүгін кеш батты. Мына тамағымыздың біткен, піскенін күтіп отырмыз. Достар, біз қуырдағымызды істеп болдық, майына салып жатыр. Мына жақта қуырдақтар күшті болып тұр. Қазір жақыннан түсіріп көрсетемін. Бізге ас болсын. Бізге ас Көңілді болсын. отырыс болып жатыр. Иә, қуырдақтарымыз кештеу пісіп қалды, но әдемі болды, күшті болды. Бізге ас болсын. Енді осыны жейміз. Әлі бұдан кейін шашлык бар, иә? Иә. Шашлык бар әлі. Жарым болды. Біз мафия ойнап қырылып Бақошtan әрең кіріп отырмын. Болды, басқа бар. Маған Мына жақта бар. өзі Мафия ойнап қырғын қырылыс болады. Бүгін біздің демалыстағы екінші күніміз. Ұйқыдан тұрғандар мен, Парасат және Шарапат десең, иә. Абылай мен биші. Арбуз мұздай болып тұр екен, соны жеп жатырмыз. Негізі тұрғандар бар шамалы тағы да. Бірақ біреу бассейнге, біреу сондай сондай жүріп кетті, былай кетті, былай былай кетті да. Сонымен, осындай жерде демалыстамыз. Сорпа істеп жатыр еще мына жақта. Мына жақта еще сорпа істеп жатыр. Мына тауық мұз күйінде қалып кетіпті. Қазір осы күні қолдың тауығы мынау. Содан қайнатпай сорпа істейміз. Сонымен, осыны пісіріп, ішіп, сосын қайтамыз. Вай, күшті сорпа болды мынау. Сорпа, тауықтың сорпасы, кестік ортасын. Бәрін бөліп салып, дайын болды уже. Болды, қайтайын деп жатырмыз. Мыналарын суретке түсеміз, суретке түсеміз деп айқайлап, бір бірімізді жинап жүрміз. Мында Бақош, мынау табиғат. Мына ненің ішінде болдық біз. Сонымен, мына жерде күшті болып тұр. Табиғат әдемі болып тұр. Сонымен, біз қазір қайтамыз. Қазір общий жиналып суретке түскен кезде тағы бір видеоға түсіремін. Кім нақты, кімдер келгенін көргілеріңіз келсе, ең соңынан көресіздер, иә. Мақпал екеуміз түсіп. Күшті. Мына жақта бассейн бар, айтпақшы. Мә, жып жылы, күшті екен. Күшті түстік бассейнге. Анау банясы деп кеткен кезде таныстырып жатырмын ба бәрін. Мына суретке түсуге жиналып жатқан халық мынау. Мен мына жақта тұрмын. Так, біздің осымен демалысымыз аяқталды. Давайте. Пока. М.